Сәлем достар, бүгін өте дәмді борщ сорпасын жасаймыз. Алдымен кастрөлге су құйып, қойдың төс етін саламыз, сәл тұз қосып, етті қайнатуға қоямыз. Қырық қабатты майдалап тураймыз. Картопты да аса үлкен емес етіп тураймыз. Пиязды майдалап тураймыз. Сәбіз бен қызылшаны үккіштен өткізіп аламыз. Сорпа қайнаған соң 40 қабатты қосып қайнатамыз. Енді ыдысқа сұйық май құйып, пияз, сәбіз, қызылша және томат пастасын қуырып аламыз. Осы қуырманы сорпаға қосамыз. Содан кейін картопты саламыз. Сонында лавр жапырағы мен бульон көбегін қосамыз. Болды, біздің борщ сорпамыз дайын. Бұл біздің отбасымыздың сүйікті тағамы. Сіз де жасап көріңіз. Ас болсын, арнаға жазылуды ұмытпаңыз.